Tepsi temir üzetin apaytöz azamattar engsere almağan istin şıngına jetken jandarda mümkündügü şektelü degen anıktama ayasına sıyğızu əste qiyin. Əsiresse sportıq sayıstardan şet kalmaydın olardın biyik ruh altında bas emeu mümkün emes. Әлемдік жарыстар, жазғы қысқы олимпиадалар, әлем чемпионаттары мен Азия ойындары секілді додалардың барлығынан біздің елдің паралимпиадашылары қалыс қалмаған. Қатысып қана қоймай, талай спортшымыз тұғыр биігінде тұрып медаль тақты. Паралимпиада чемпионы атанған Зүлфия Ғабидуллина, күміс жүлденің иесі Раушан Қойшыбаева сынды саңлақтарымыз салған жүлделер соның айғағы. Ал біздің бұл фильміміздің кейіпкері Қанат Үсеновтің де еш қиындыққа еңсесін түсірмеуі, темірдей төзімі. Өмірге деген өзгеше құштарлығы көпшілікке үлгі. Спортшыларымыз және яғни күрес, жеңіл атлетика, таэквондо деген сияқты, ауыр атлетика деген сияқты спорт түрлерінен 800-ге жуық спортшыларымыз шұғылданады. Оның ішінде жаңағы біздің Үсенов, Қанат бауырымыз ең мықты беделді спортшының бірі деп айтуға болады. Ол осы күнге дейінгі Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы, және үстел теннисінен және Азия чемпионатының жүлдегері. Құдай қаласа, ол мына 2021 жылы жоспарланған олимпиада ойындарына да үміткер, жолдамаға үміткер спортшының бірі деп айтуға болады. Сначала поначалу шли грамоты, конечно. Алғашқыда мақтау қағаздарын, одан кейін түрлі жүлделер әкеле бастады. Мен аса біле бермеймін ғой. Сонда анашым, мынау алтын, ал мынау күміс жүлде деп көрсететін. Ана ретінде маған өте жағымды, қуанышты сәттер еді. Алайда ол кезде мен ұлымды кәдімгідей кәсіби айналсақ деп тіпті де ойламаппын. Сөйтсем, өзінің алдына қойған мақсаты болыпты. Өзінің мінезі тұйық болғандықтан бізге еш нәрсе ашып айтпайтын. Ал қазір менің ұлым халықаралық дәрежедегі спорт шебері деп мақтанышпен айта аламын. Қанат 10 жасынан бастап үстел теннисімен айналыса бастады. Алғашқыда аула балаларымен бірге ойнап әуестігі оянды. Ал шындап кәсіби тұрғыда айналысқан соңғы 10 жыл ішінде пара үстел теннисінен Қазақстанның 8 дүркін чемпионы атанып, бірнеше халықаралық турнирлерде топ жарды. Өте жауапкершілік болады. Алдына қойған мақсатында, алдына қойған жоспарында істемей, орындамай қоймайды. Соның арқасында мен ойлаймын, ол жаңа құрама сапына да ілініп, жаңа шетел халықаралық жарыстарға да қатысып, сол жерде жақсы нәтиже көрсетіп, сөйтіп жүрген болған жаңа құрама сапында жүр Қазақстан Республикасының. Спартакиадамыз бар жаңа Қазақстан Республикасының, паралимпиадалық бар Қазақстан Республикасының, жалпы чемпионаттарымыз да бар. Сол осы барған жарыстарында жаңағы орын алып, бірінші орынға ие болып отыр. 5 күндік мына жалғанда әр пенденің пешенесіне жазылған тағдыры әр алуан. Біреуге бұйырған жеңіл бақ пен екіншісінің маңдайына жазылған бейнетті ащы термен келер бақыттың кермек дәмін болжап білу мүмкін емес. Қанатқа тағдыр дүние есігін сал аурумен ашуды жазыпты. Бегүнә сәби кезінен қиындықпен күресуді үйренген бала Қанат еңсе түсірмеуді ерте үйренді. Біреулер батпандап аттар жерді тарыдай түйір қадамен басып жүріп ақ талай биіктерді бағындырды. Жауапкершілігі жоғары жігіт, айтқан нәрсеңді бұлжытпай, дұрыс жағынан орындап, дұрыс түсініп, осы жеткен жетістіктеріне соның арқасы деп білем. Жауапкершіліктің арқасы, иә, өйткені жаңағы өзінің айтқан ісіңді дұрыс жасайды да, жаңағы берген тапсырмаңды да, берген не нәрсе болса да өте жауапкершілікпен қарайды. Алғашқыда Қанаттың туа бітті дерті барын ата-анасы аңғара қоймады. Жүру, тұру қозғалысы кешеуілдеген кезде ғана ұлдарының денсаулығында кінәрат барын білді. Тұла бойы тұңғыштарын аяққа тұрғызу үшін ата-анасы аянып қалмады. Білгір мамандарға апарды, ем-домын уақытымен қабылдап жүрді. Салмағы 4 килограмм 200 болды. Оны енді анасы өз несімен туа алмады. Оны вакуум дейді ғой, специально сор болатын, соныменен туғызды, туып алды. Бірақ соны вакууммен тартқанда баланың нерв жүйелеріне аздап зақым келген болу керек. Оны біз шүдегенде білген жоқпыз. Роды были сложные. Босану өте қиын болды. Бәлкім баланың салмағы ауыр болғандықтан деп ойладым. Әрі ол кезде мен жас едім. Сол себепті де кемтар болып туғанын да білмедім. Перзентханада алғашында баламды бірнеше күн көрсетпеді. Кейін облыстық ауруханаға жіберді.
Біздің бағымызға орай баланың емдомымен Родион Николаевич деген невропатолог айналысты. Олымды құтқарып қалғаны үшін сол кісіге 36 жылдан кейін арнайы барып, алғысымызды айттық. Бауыр еті баласы үшін ана шіркін қашанда барын беруге дайын. Отағасы қызметте болғандықтан күнделікті емшараларға апарумен негізінен анасы айналысты. Азапты күндер, ұйқысыз түндер. Көп ұзамай екінші ұлын да дүниеге әкелген. Жас ананың үзілмеген үміті тынымсыз ізденісі. Баласын меңдеген ауыр сырқатпен үздіксіз күресі қатар жүріп жатты. Соның арқасында қанаттың денсаулығында ілгерілеушілік байқалып бірте-бірте аяққа тұрды. Ұлымызды ұзақ уақыт емдеуге тура келді. Ол кезде дәрі-дәрмектің де тапшы кезеңі болатын. Екінші ұлымды арбаға салып алып, қанатты қолыма көтеріп, емхана мен үй арасын жол қылған күндерім есімнен шықпайды. Уақытымен бармасаң, кейін қайта қабылдамай қояды. Сол үшін кешікпеуіміз керек. Сол кездегі жүгірісім өз пайдасын берді деп ойлаймын. Бір жас алты айынан бастап, азап, дөңгілік үстіл дейміз ғой, соның жағалап жүре бастады. Тәуба Құдай, әрине бұны менен анасы да көп шұғылданды. Постоянно массажда жүрді, дәрігерлердің қарауында сода жүрді қанат. Құдайға шүкір, бара-бара өзі жүріп, өзі талпынып, әйтеуір жүріп кетті. Қанатқа көп қимыл қозғалыс қажет екендігін жақсы түсінген әкесі Шәкірім де ұлына көп қолғабыс жасады. Үйіне түрлі спорттық құрал жабдықтар орнатып, жұмыстан келе сала қанатпен бірге өзі де спортпен айналысты. Сол спорттық құрылғыларға жармасып жүріп, күнделікті жаттығатын қанат бірте-бірте ширай түсті. Кішкентай кезінен бастап велосипедке үйреттім. Тебуді. Алдымен шаяқтадан бастады. Сонан кішкене-кішкене 6-7 жасқа келген уақытта екі аяқты велосипед алып бердім. Өзі айтып, папа алып берші екі аяқты велосипед деп. Енді бірақ оны менен жаңағы жүре алмайтын болса да әйтеуір қиналып, ол құламаған жері жоқ, бұның беті аузы жаңа құлап, беті де аяғы да бәрі де кешке жақын келетін болса, ана расы мына расы әйтеуір шешесі несін жағып жатады әлгі зеленкалар. Талаптылдың қиялы талпынған құстай шексіз еді. Сол ұмтылыспен әрдайым алға көз тастайтын, аласаны місе тұтпайтын, алысты биік таңсайтын. Алға қойған мақсатына жетпей қоймайтын алғыр, қайсар мінез қалыптасып келе жатты. Бәлкім балалық қиялы өмірде тосқауыл мен кедергілер кездесетіндігін білдірмеген де болар. Дегенмен сол тынымсыздық, тоқтап қалмай тырбану бүгінде спорттағы бағындырған жетістіктерінің бастамасы болды. Үйде отыр едік, демалыс күні. Папа, мен ауылға велосипедпен барып келейінші деді. Содан кейін қалжыңдап тұрма дедім де, барсаң барып келе ғой балам дедім. Ауыл осы арадан 50 шақырым жер, Үштөбе деген жерде. Балам велосипедке мініпті де күннің ыстығында жаңағы кетіп қапты. Іздеймін бір-екі сағат деген бұл балам қайда менің деп. Соның кіші ұлым айтты, папа, осыған айтты ғой жаңағы, Үштөбеге кеттім деп. Жаңағы мәшіне бар еді, мәшінеге отыра салдым да. Баламның артынан қуып келе жатырмын, әлі жолықпайды, әлі жолықпайды. Птиц фабрикадан асқан уақытта қарасам менің қанатым жаңағы жерде кетіп бара жатыр. Қуып жеттім, ух дедім бір жағынан ойладым, әйтеуір бар, не екенсің ғой деп. Өмірге құштарлық қанатты жастайынан еш қиындыққа мойытпады. Тіпті өзі құралпы балалармен алысып, жұлысып жүріп, ауланың шаңын басына көтеретін болды. Кішірек кезінде аулада орнатылған үстел теннисінде ойнайтын ересектерге қызыға қарап отырып, осы бір ойынға ерекше аңсар ауды. Бұл қызығушылығын байқаған әкесі бала қанаттың арманын орындауға көмектесті. Бізде дворда екі стол, темір стол болды. Сол біз үлкен кісілерге қарап, олар қалай ойнап жатыр. Біз кішкентай қызықтық қой енді. Қалай ойнап жатыр. Олар еш бізге білмейді ойынды, потому что біз кентаймыз қой енді. Ой, сендер ойнау білмейсіңдер деп ойнамаңдар. Олар ойнаған біткен соң біз ойнаймыз. Ағашпен ойнадық. Бұрын әсі негізі резина жоқ болды ғой негізі. Ағашпен ойнадық.
Kitaппен ойнадық. Сосын кейін әкем вьетнамский ракетка алыпты маған. Сонымен потихоньку ақындап онымен мектепте ойнадым, колледжде ойнадым. Бір күні қанат сұрады, папа, бір жерде ракета болатын болса, осындай ракета, мынадай сетка болатын болса, сатып алып берші деп. Ол кезде спортивный магазиндерде сондай құралдар жоқ, сатып алайын десе. Сонан водоканалда бір жолдасым істеуші еді, профсоюздың несі. Содан сұрап едім, ол айтты, бар менде сетка де бар, шарик де бар, ракета да бар деп. Содан маған бір сетка, 4-5 шарик, 2 ракета берді жаңа балама. Алып кеп беремін, қанатым қуанып, ала салды да есіктің алдына шығып, дуалдың балалары өз орып тұрсы, өзінің мен жасты балалар жиналып, жаңағыны құрып, мен құрып бердім өзім. Ол жақсылап құрып беріп, жаңа сеткісін, ракетсімен ойнайтын болды балалар. Ақырындап, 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 содан басталды өзі, шынын айтқанда. Өзге балаларымен күні бойы теннис ойнайтын болды. Сол аулада орнатылған үстел теннисі қанаттың болашағын айқындап берді. Я даже сама не заметила, как он стал заниматься теннисом. Үстел теннисімен қалай айналыса бастағанын өзім де байқамай қалдым. Аулада ойнап жүр дейтін біз де қоятынбыз. Сол ауладағы темірден жасалған теннис үстелін орнатқан адамға әлі күнге алғысым шексіз. Бүгінгі жетістіктері сол үстелдің арқасында деп ойлаймын. Благодаря этому столику, возможно, он добился столь высоких успехов. Бір күні келді, бірінші алтынды ұтып алдым деп. Павлодарда ғой деймін, сонда ойнап алтын алып кепті. Онда как раз Спартакияда қатысты ғой деймін. Біздің жаңағы Алма Қазақстанның 14-15 облысы бәрі бар. Сол жерге барып қатысып, сол Спартакияда да алтын алып келдім. Келіп, мен де кәдімгідей бірінші алтынды көргенде қуанып, тәубе Құдай шүкір деп. 2011 жылы мүгедектерге арналған Алматы облыстық мамандандырылған спорт мектебі ашылғанда қанат алғашқылардың бірі болып сол мектепке қабылданды. Арнур Абишев. Оны жаттықтырушы қойып қойды. А мен оны жақсы білемін. Ол қалай бұрынғы, бұрын дос болды, бала кезде дос болды. Қазір уже бауырым болып қалды. И ол маған көрсетті. Былай ойнау керек, былай ойнау керек. Өзі көріп тұр ғой, ана басқалар балалар қалай ойнап жатыр. И маған бұл көмектесті. Сол 11-ші жылы қанап бізбен келе жатыр осы. Осы мектепте бірге. Енді ол кезге дейін дайындалып жүрген бала болған. Бірақ мына жаңағы спорт шеберлігін арттыру үшін, жаңағы халықаралық дәрежедегі спорт шеберіне жету үшін, құрама сабына ілінуі үшін арнайы жаттықтырушымен жұмыс жасады. Сол кезде мына 11-ші жылы біз ашылып, мектеп ашылғаннан кейін бүткіл Алматы облысының спортшыларын жинадық. Әр спорт түрінен, жаңа айтқан кеткені 20 спорт түрінен бәр спортшыларды жинап, бәрін бір неген етіп, сол жұмыстарымен әр жаттықтырушыларын беріп жұмыс жасатқызған. Сол кезде соның ішінде қанат та бар. Енді қанатымыз келген кезде бізде ойынды бастап ары қарай нетіп 2015 жылы спорт шеберін атағын алды. 2012 жылы спорт шеберін атағын алды. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберін ол 15 жылы орындады. Спортпен айналысу айтуға ғана оңай. Ол тынымсыз күн мен түн. Жыл 12 ай төгілетін тер, шаршатып шалдықтыратын жаттығулар. Ал шетелдегі жарыстарға бір спортшы қатысу үшін бапкерінен басқа тағы бірнеше маман бірге барады. Біз мысалы спортшыны шығару үшін жарысқа қасына көмекші жіберуіміз керек. Жай спортта жаттықтырушымен спортшы жүре береді сапарға. Бізде мысалы уже бару үшін тағы бір адамды қосамыз біз. Ол жаңағы көмекшісі, ол социальный помощник дейді. Сол социальный помощник көтереді аппарат, кіргізетін жерге кіргізеді, сол жерде жаттықтырушы өз жұмысын жасайды. Жаңағы социальный помощник өз жұмысын жасайды. Сол кезде біз бір адам бармайды, ол кісімен екі адам барады. Сондай нелер міндетті түрде біздің дәрігеріміз барады, міндетті түрде массажистар бар, сол психологтарымыз бар, сондай сөйтіп жұмыс жасап қарылады. Аллаға шүкірлік жасаймын. Тәуба. Бұл да бір Алланың берген сынағы. Оған
менің балам төзіп, соны шын айтқанда кішкене жеңіп шықты десем де болады. Әйтпесе, кішкентай кезінде шүдеп туғанында дәрігерлер маған айтқан болатын. Балаңыз өмір бойы төсекке прикованы болды. Сол айтқаны маған жүрегімде қалып қалды. Қанат Үсенов 1984 жылы 23 тамызда Талдықорған қаласында туған. Зооветеринарлық техникум Жетісу экономикалық институтын және Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің дене тәрбиесі пәнінің оқытушысы мамандығын бітірген. 2012 жылы пара үстел теннисінен Қазақстанның спорт шебері атағына ие болды. Кейін халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанды. Енді денсаулығына байланысты оның рұқсаты да болды, сабақтан босатылған, бірақ мен оған ешқашан қарсылық білдірген жоқпын. Өзін сол жағымды жағынан көрсетіп, ашық мінезді, адамгершілігі бар, үлкенді сыйлайтын жігіт болатын. Сондықтан оған көп жаңа жағдайларда оған шектеу жасамады. Сосын өзінің сұрауы бойынша теннисті жақсы көретін, теннисті сол кезде құштарланып ойнайтын. Балалармен дене тәрбие сабағында теннис ойнататынбыз. Пара спорт өкілдері денсаулығындағы кінәратына байланысты бірнеше санатқа бөлінеді. Ал Қанат түрлі жарыстарға 6-шы санаттағы пара спортшылармен сайысқа түседі. Осы санат бойынша алғаш рет ел біріншілігіне 2011 жылы қатысып, екінші орын алып қалды. Ал 2012 жылдан бастап бас жүлдені ешкімге бермей, Қазақстанда қатарынан 8 рет топ жарды. Соның бірінші жарысым болды. Бірінші жарысын барып көріп, жаңағы Қанат екінші орын алды. Қандай жерде қандай қателеріміз болған, сондай көп нәрселерді көп көріп, өз көзімен көргеннен кейін жаңағы уже кішкене жеңіл болды келесі жылға дайындауға. И содан бері Алланың қалауымен ең бірінші және де 12 жылдан бері біз Қазақстан жаңағы 6-шы класта Қанат өзінің класында Қазақстанның абсолютті чемпионы болып саналады. Ешкімге әлі жеңіліп көрмеген. Қанат шетелдегі жарыстарда да біраз жетістіктерге қол жеткізді. 2015 жылы Бельгиядағы халықаралық турнирге алғаш рет қатысты. Ал 2018 жылы Индонезияның ашық чемпионатында жекелей сында қола жүлдегер атанды. Дәл сол жылы Азия ойындарына қатысып жүлдеге сынық сүйем жетпей тек 5-ші орынды місе тұтып қайтты. Олимпийский чемпиондармен де, Азия чемпиондармен де ойнадық, барлығымен де тең түспесек те жақсы ойын өрнегін көрсеттік. Енді болашақта кішкене тәжірибеміз аздау болып тұр. Жаңағы именно шетелдегі жарыстарда тәжірибеміз аздау болып тұр. Қанаттың өзінде именно қанатта бар жоғы бір 5-6 жарысқа шыққан шығар жаңағы шетелге. Ол өте аз. Туа біткен болмысы салқынғанды, байыпты, ешқашан еңсесін түсірмейтін Қанат 2019 жылы Біріккен Араб Әмірліктерінде өткен дүниежүзілік ойындарда жекелей сында қола жүлдеге қол жеткізсе, жұп болып өнер көрсетуде күміс медальді кеудесіне ілді. Көлікті уже 2006-дан бастап айдаватым. Кішкентай кезінен арман болды машина айдау. Басқа балаларды көріп, машина алып, айдаватыр. И менің арманым сондай болды. Өзім автошколға барып, праваны алып, оқыдым. Қазір кішкене жеңіл болды қалды. Жаяу қиын жүру. Жаттығу бітті, сосын кейін біз кешке таман қайтамыз қой. Сол кішкене ауыр болады маған. Енді біз жан жағынан бізде ағасы болып, тренер болып, жан жағынан осы Қанатқа балет етеміз. Өйткені жарыстарға барғанда өте көп дайындық болады. Соған осында өзіміз атсалысып көмектесеміз. Енді Қанаттың мінезі жақсы, өте сыпайы жігіт. Енді біз бір тілейтініміз бір үйленсе. Қанат баптері Арнұрмен бірге аптасына 6 күн 200 сағаттан жаттығуға уақыттарын айтты. Баптерінің айтуынша, бір әдісті үйрену үшін бірнеше күн машықтануға тура келеді. Айырмашылық үйретуден сәл ұзағыраққа шығатын шығар. Өйткені жаңағы кісілердің жаңағы көп адамның мысалы жаңағы ДЦП біздің жаңағы Қанат бауырымыздың
диагнозы ДЦП, ол жанағы ДЦП болғаннан кейін жанағы координациясы, жанағы жүру координациясы өзгергенде кішкене. Оны мысалы жанағы әр жаттығуды, әр жаңа әдіс айлан жасау үшін сен жаңағы координацияң дұрыс келуің керек те, дұрыс кеп аяқпен жұмыс істеуің керек. Мысалы сау олимпийспен заниматься ететін болсаң, нарушение жоқ, ол мысалы бір әдісте бір екі тренировкада үйренетін болса, жаңағындай кісілер мысалы ол жаттығуға мүмкін 10 күн, мүмкін 20 күн кетуі мүмкін де. Ал енді спорт деген ол енді бір жағынан қарап отырсаң, ол да бір үлкен еңбек. Ол бар емес пе? Оған ерінбеу керек. Өйткені ерінбеген адам, атаң қазақ айтады ғой, ерінбеген етікші болады, ұялмаған әнші болады деп. Сол айтпақшы. Көп уақытысын қанат әрине спортпенен шұғылданады. Уақытысының көбі соған кетеді. Параспорт өкілдері мүгедектік деңгейіне қарай дәрігерлер бекіткен санат бойынша өзара сайысқа түседі. Сондықтан әрбір жарыс қарсаңында медициналық тексерістен өткеннен кейін ғана жарысқа рұқсат беріледі. Үлкен жастарға қатысу үшін ол жаңағы өзінің классификациясын дәлелдеу керек. Сол мысалы жаңағы өзінің мысалы тірек қимыл қозғалыс аппараты зақымдалған болса, соған сәйкес спорт түріне сәйкес жаңағы өзінің несі болу керек, классы болу керек. Оның бәрін біздің Қазақстанның ішінде де жасаймыз, бірақ шетелге шыққанда ол международный болу керек. Сондай кішкене шарттары бар. Үлкен бір Азия чемпионаты дейік, әлем чемпионаты дейік. Сол кезде өздерінің оқу жаттығу жиынынан кейін, мысалы оқу жаттығу, Қазақстан Республикасының оқу жаттығу жиыны жасайды, онан кейін шетелге бір жарыс ұйымдастырады, сол жерде классификация өту жарысы, и жаңағы спортшылардың қандай деңгейде екенін көру мақсатында сол жарысқа қатысады. Мүмкіндік шектеулі адамдардың арасындағы үстел теннисіне 10 классқа бөлінеді. 10 кластың 1-ші класстан 5-ші класқа дейін ол жаңағы отырып ойнайтын арбадағы спортшылар. Ол ең ауыр класс деп саналады 1-ші класс. И 2, 3, 4, 5 сол жеңіл 4-ші, 5-ші класстар ол уже жеңіл, тұрып ойнай алмайтын кісілер жаңағы коляскада отырып ойнайтын уже 5-ші класстағы адамдар болады. Мысалы, аяқтары ампутация болған жаңағы отырып ойнай алмағандықтан отырып ойнайды да, ол уже 5-ші класс. Содан кейін былай қарай уже 6-дан бастап 10-ға дейін ол жаңағы өз аяқтарымен жүріп ойнайтын кісілер. Оның ішіне жаңағы біздің қанат 6-шы класқа жатады. Ол жаңағы тұрып ойнайтындардың ішінде ең ауыр класс болып саналады 6-шы класс. Шәкіртін шыңдау үшін реті келсе Арнұр бапкер кейде 12 мүшесі сау кәнігі кәсіби спортшылармен де ойнатады. Бұл спортшы жылдамдығын арттыруға сеп болады дейді. 10 жылдан бері жұбы жазылмай келе жатқан бапкер мен шәкірттің ендігі мақсаты паралимпиада ойындарына жолдама алу. Енді биыл 7 турнир бізде шетелде. Енді көреміз, алла бұйырса. Енді тренировка жасаймыз біз. Главный карантин болмаса болды бізге. Әр спортшының мақсаты жоғары жетістікке жету, оның ішінде жаңағы олимпиада ойындары. Біздің бағытта ол паралимпиада ойындары. Енді алла қаласа, ол ойынға да ол жетістікке де жетеміз деген ойдамын. Қазір жұмыс соған жүргізіліп жатыр ақырындап, поэтапна жаңағы өзінің кезең-кезеңімен, жаңағы оқу жаттығу жиындарымен, өзінің жарыстарымен, өзіміздің Қазақстан чемпионаттары бар, жаңағы бәрі күнтізбелік жоспар бойынша. Қанат тағдырдың жазғанына көніп, қарап қалмай, өзі өмір сүріп жатқан қоғамды жақсартуға тырысып жүрген жан. Қашанда жүзіне күлкі үйіріліп, жан-жағына шуағын шашып жүреді. Содан да олар оның достары, таныстары өте көп. Талдықорған қаласы тұрғындарының бәрі таниды десек, артық айтқандық болмас. Қазір Қанат өзі де шәкірт тәрбиелеуде. Мүгедектерге арналған мамандандырылған облыстық спорт мектебінде өзіне кейінгі буынға білгенімен бөлісіп, ақыл кеңесін аямайды. Мүмкіндігі шектеулі қаншама жас Қанатқа қарап бой түзеп келеді. Адами тұрғыдан айтсам да, жаңағы коллектив былайша коллектив деп те айтсам да, жаңағы әрқашан бізге көмектесіп жүреді. Ол жаттығу барысында болсын, жаңа білмей жатқан приемдар болсын, соларда көмектесіп әрқашан бізге үйретіп жүреді. Және теннисті жақсы ойнайды, біздің әлі үйренетініміз көп. Адамда арман таусылған ба? Бір кезде баласының аяғынан нық тұруын армандаған ата-анасы қазір Қанатының алтыннан жүлде салған сәттерінің куәсі болып, шиі марқаяды.
Қанат Мұқалмаш жігер үзілмес үмітпен өмірді сүйудің үлкен үлгісі іспетті. Алға мақсат қою оған жетпей тынбау оның табиғатына тән. Ендігі межені әлем шыңына қарай бағыттап отырған ұланға аттанар алдында сәттілік тілеп жолға шықтық. Ақжолтай, хабар алдан шығар күн жақын болғай.